Өткен түні Киевте мыңдаған милиция майданды тазартуға кірісті. Тәртіп сақшылары әуелі тәуелсіздік алаңын қоршап алып, кейін Беркут жауынгерлері шерушілерді ығыстыра бастаған. Коммуналдық қызмет болса, баррикадалар мен шатырлардың бірталайын алып тастаған. Бұл жолда әдеттегідей қақтығыс болып, 10 тәртіп сақшысы зардап шеккен. Бірнеше адам қамауға алынды. Украинадағы шерулер басталғалы 3 апта болды. Халық биліктің еуроинтеграциялық процесті тоқтатқанына наразы. Дегенмен үкімет Еуропа одағы мен қауымдастықтан гөрі Ресеймен қарым-қатынасты нығайтқанды жөн көріп отыр.